Қазақстанда ауыл шаруашылық мақсатында пайдалану үшін Қытай азаматтарына жер телімі беріледі. Бұл жайында премьер-министрдің бірінші орынбасары Бақытжан Сағынтаев Астанадағы орталық коммуникация қызметінде өткен брифингте мәлімдеді. Согласно земельному кодексу иностранцам и гражданам иностранным или жер кодексіне қатысты шетелдіктерге жер беруге ешқандай кедергі жоқ. Мұндай жер тек Қытай азаматтарына ғана емес, ресейліктерге де басқа мемлекеттің азаматтарына да берілген. Бастысы, біз жерді сатып отырған жоқпыз. Өйткені жер кодексі бұған жол бермейді. Бақытжан Сағынтаев Қазақстан заңнамасына сәйкес шетел азаматтары мен компанияларына жалға жер беру мүмкін екенін атап өтті. Яғни үкіметтегілер үшін мұның жамандығы жоқ. Ал Қытай мемлекеті жайында біраз мағлұмат білетін ақын Оларбек Дәлей биліктің бұл қадамынан үлкен қауіп көреді. Оның пікірінше келген Қытайдың кері қайтуы қиын. Қытайға жалға жер беру деген сөз Қытайдың саяси жақтан және материалдық жақтан және рухани жақтан бізді отарлауға деген Қытайдың үлкен жоспарына біз жер берсек, соған жол ашып бердік деген сөз. Қытай жермен кірсе, ол екінші оны шығару қиын. Өйткені бұлар бірінші келет, жаңа мал бағамыз дейді, көкөніс өсіреміз дейді, анау мынау дейді, сосын біздегі мынау жетілмеген заңның әлсіз тұстарын пайдаланады да, түрлі себептермен оны жекешелендіріп алады. Неше мыңдап, жүздеп гектарлап. Брифингте вице-премьер бұған дейін қытайлықтарға бау-бақша үшін Ақмола және Шығыс Қазақстан аумағынан жер берілгенін айтты. Бірақ оның кімге және қанша уақытта жалданғаны жұмбақ күйінде қалды. Дегенмен жалға алу жер кодексіне сай 10 жылға беріледі. Қызығы сол, бері келген Қытайдың ары қарай қандай ойы бар екені белгісіз.